أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Ықылас сүресі. Ықылас меккелік сүре. Ықылас сүресі бір Алла Тағаланың сипаттары жайлы әңгімелейді. Алла Тағаланың сипаттары кемел. Ол ешбір нәрсеге тәуелді де, мұқтаж да емес. Барлық кемшіліктен пәк. Сүренің түсу себебі. Бір топ мүшріктер Мұхаммед пайғамбарымызға келіп, Алланың оған игілігімен сәлемі болсын. «Уа Мұхаммед, бізге Раббыңды тегін айтып сипаттап берші. Ол алтыннан ба, күмістен бе, меруерттен бе, әлде жақыптан ба?» дейді. Сол кезде пайғамбарымызға Алланың оған игілігімен сәлемі болсын осы сүре түскен. Бірінші аятта «Мұхаммед, айт, ол Алла жалғыз» деген. «Ей Мұхаммед, мазақ еткен мүшіріктерге мен өзім құлшылық ететін, және сендерді де оған құлшылық етуге шақырып жүрген Раббым жалғыз және дара. Оның серігі жоқ, затында, сипатында және ісінде ұқсасы мен шамаласы да жоқ. Сондай-ақ мүшіріктер сеніміндегідей құдай көп емес». Алла Тағаланы жалғыз деп сипаттаудың үш мағынасы бар. Бірінші, ол өзімен бірге жұптасы жоқ бір. Бұл сан тұрғысынан жалғыз деп санау. Екіншісі, ол жалғыз теңімен серігі жоқ. Яғни оған теңгелер ешкім жоқ деген мағынада. Үшіншісі, бөлінбейді және бөлшектенбейтін жалғыз. Алла Тағаланың жалғыздығы жайлы Құран Кәрімде көп анық дәлелдер келтірілген. Олардың ең айқыны төртеу. Біріншісі, жаратушы жарата алмайтын біреумен тең бе? Нахл сүресі 7-ші аят. Екіншісі, егер жер мен көкте Алладан басқа да тәңірлер болса еді, әлбетте екеуі де бұзылып кетер еді. Әнбия сүресі 22-ші аят. Үшіншісі, Мұхаммед, егер Алламен бірге олардың айтқандарындай тәңірлер болса, онда әрине аршының иесіне бір жол іздер еді. Бәну Исраил сүресі 42-ші аят. Төртінші, Алла ешқандай бала емденбеді, онымен бірге тәңір де жоқ. Ондай болғанда әрине әр тәңір өз жаратқанын алып кетер еді де, бір-біріне үстемдік етер еді. Муминун сүресі 91-ші аят. Ықылас сүресінің 2-ші аятында Алла Тағала Алла Самат, мұқташсыз, ал барлық жаратылыс оған мұқташ деген. Жаратылыс үнемі оған мұқташ, ал ол ешбір нәрсеге мұқташ емес. Атақты тәпсірші ғалым Әлюси өз тәпсірінде Самат, яғни мұқташсыз, өзінен жоғары ешкім жоқ мырза, жұрт оған сүйенеді,
адамдар өз істері мен мұқтаждықтарында оған арқа сүйейді деп жазған. Келесі аятында ол тумады да туылмады деген. Оның ұл да қыз да перзенті жоқ. Өйткен оның сипаттары шексіз кемел, және мінсіз, хәм кемшіліксіз. Тәпсіршілер, бұл аят Алла Тағаланың баласы бар дегендерге жауап. Яхудилер өз сөздерінде Узайр Алланың ұлы десе, насаралар Иса Алланың ұлы деген. Ал араб мүшіріктері, тағы олар Аллаға қыздарды ұйғарды, періштелерді Алланың қыздары дейді деген. Бұл аят мұның барлығына жауап. Оның баласы болуы мүмкін емес, және бала тек жұбайы барда ғана болады. Ал бұл жайлы Құранда көктер мен жерді жоқтан бар етуші, оның қалайша баласы болмақ, оның бір жұбайы жоқ деп айтылған. Және өзі де ешқандай әке шешеден тумаған, өйткені әрбір туылған тіршілік жоқтан пайда болады. Ал Алла Тағала бастауы жоқ, мәңгі бар құдірет. Бұл тағы да Алланың ешбір жағынан серігі жоқ екеніне дәлел. Төртінші аятында әрі оған ешкім тең емес дейді. Алла Тағаланың ешбір тұсынан ұқсасы тең жоқ. Жаратқан заттарының ешқайсы оған ұқсамайды. Затында да, сипатында да, ісінде де. Құдси хадисте Алла Тағала адам баласы мені өтірікке шығарады. Оның бұлай етуге ақысы жоқ еді. Маған тіл тигізеді. Оның бұлай етуге ақысы жоқ еді. Мені өтірікке шығаруы, мені жаратқаны сияқты қайта жарата алмайды деп айтуы. Оны алғаш жаратуым қайта бар етуден қиын емес. Ал маған тіл тигізуі, Алланың баласы бар деп айтуы. Мен жалғыз, мұқташсызмын. Мен тумаған, және туылмаған, және ешкім тең емес Алламын дейді делінген. Бұл сүре 4 аяттан құралған. Сүре өте қысқа, бірақ ерекше ғажап. Алла Тағаланың кемел сипаттарын қамтиды, және кемшілік пен нұқсан сипаттардан жаратушының пәк екенін айтуда. Бірінші аят Алланың бірлігін, екінші аят кемелдігін дәлелдеп, үшінші аят кемшілігін жоққа шығаруда. Ал төртінші аят жаратқанның ұлылығын айта отырып, ұқсас пен тең жоқтығын баян етуде. Хадисте кімде-кім құл куаллаху ахатты оқса, Құранның үштен бірін оқығандай болады делінген. Ғалымдар Құранның ілімі таухид, үкімдер, қиссалардан тұрады деген. Бұл сүре таухидті баяндағандықтан тақырыптық тұрғыдан ескерсе, Құранның үштен бірі болып саналады. Ықылас сүресін сол ниетпен оқыған адамға да Құранның үштен бір сауабы тиет.